Дінсіз кетті бір ағам, дінсіз кетті. Бір рет азан шақырмай үнсіз кетті. Түртінектеп жүрді де тіршілікте, ақыретін ойламай мұңсыз кетті. Бәлкім, көшпес көңілден, көзден кетті. Жұрт айтқан жылы жұмсақ сөзбен кетті. Атақ, абырой, мал мүлік жинап еді, бәрі қалып, қос құлаш бөзбен кетті. Жаяу кетті, көлігін мінбей кетті, медалінің бірін де ілмей кетті. Мүңкір нәңкір қоятын үш сұрақтың ең болмаса біреуін білмей кетті. Алтын басын Аллаға имей кетті, шариғаттың шарттарын сүймей кетті. Тым болмаса жұмада Раббысы үшін жай намазға маңдайы тимей кетті. Бұйрығына тәңірдің көнбей кетті, көрден соңғы өмірге сенбей кетті. Көкірегінен